Шымкентте мақсары майын өндіру желісі іске қосылды. Шымкент май зауытының технологиялық өндірісі қалдықсыз әрі табиғи өнім шығарады. Тарихы терең кәсіпорынның экспорттық әлеуеті артып, сыртқы нарықты да қамтымақ. Зауыттағы жаңа жобалар туралы тілшіміз айтып берсін. Мақсары майын өндірудің жаңа желісі автоматтандырылған жүйемен басқарылады. Төрт түрлі сүзгіден өтіп терең тазартылады. Тұтынушыларға қолайды болу үшін өнім шыны бөтелкеге құйылады. Өндіріс қуаты сағатына 2000 бөтелке шығаруға қауқарлы. Сафи мақсары майы сапасы жағынан ғана емес, бағасы бойынша да бәсекеге қабілетті. Мақсары майының дәмі өте ерекше, жағымды. Тұтыну қасиеттері бойынша зәйтүн майымен сәйкес келеді. Бірақ біздің компанияның баға саясаты тұтынушыларды таң қалдырады. Кәсіпорын бұдан бөлек мақта мен күнбағыс майын да өңдеп сауда сөрелеріне жөнелтеді. Ел аумағы мен шет мемлекетке экспорттап, сауда нарығы бірізге қойылған. Қалдықсыз өндірісті жетілдіру арқылы шикізаттан шашау шығармай өнім алады. Түрлі май мен оның қалдығынан кір сабыны да шығарылады. Қазақ экспорт компаниясы мен ынтымақтастық орнатқан кәсіпорын нақты қолдауға ие болды. Енді экспорт әлеуетін еселеп арттырмақ. Себебі өңдеу өнеркәсібін қолдау алып компанияның басым бағыты. Қазір Қазақ экспорт Қазақстанның түрлі өңірлеріндегі май өнімдерін экспорттаушы 8 кәсіпорынға 44 миллиард теңгеден астам сомаға қолдау көрсетуде. Қазақстандық өсімдік майының нарығы жақсы шикізат базасымен, жолға қойылған өндірістік инфрақұрылыммен және дамыған логистикасымен сипатталады. Біз осы бағытта жұмыс істеуге дайынбыз. Бәйтерек холдингі мен сауда және интеграция министрлігінің қолдауы шикізатты өзімізде өңдеуге мүмкіндік береді. Түрлі шараның арқасында кәсіпкерлер тауар желісін кеңейтіп, сыртқы нарықты қамтуға мүмкіндік алды. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, хабар 24.